Дені сау адам табиғаттың ең қымбат жемісі. Бүгінде елімізде маскүнемдікке салынушылық пен жан-жақты күрес жүргізіліп келеді. Шымкент қалалық психикалық денсаулық орталығына қарасты емханада 5000-ға жуық науқасқа есепке алынған екен. Осы орайда аталмыш мекеме ашық есік күнін өткізіп келуші жерге көмек көрсетті. Бүгінде нашақорлық пен маскүнемдік қоғамдағы ең күрделі мәселенің біріне айналған. Әсіресе, кейбір жастардың уақытша таңғажайып өмір сыйлар, есалаңдық жағдайдың құлы болып жүрген жай бар. Шымкент қаласындағы психикалық денсаулық орталығына қарасты емхана бүгін ем алушыларға ашық есік күнін өткізіп, ем домын жасады. Аталған емхана есебінде 5000-ға жуық азамат бар болса, оның 65%-ы ер адамдар. Маскүнемдіктен болған өлімнің 1/4 бөлігі жазатайым оқиғалардан, жанжалдан және өз-өзіне қол жұмсауға байланысты жарақаттан. Ал 1/4 асқазан ішек жолдарының аурулары, 19% жүрек аурулары, қалғаны жұқпалы аурулар, обыр және психикалық ауытқулардан туындайды деп мамандар дабыл қағып отыр. Динамикалық бақылау бір жыл бойына жүргізіледі. Ол адамдар ай сайын келіп бізге жаңағы психиатр-нарколог дәрігердің консультациясын, кеңесін және қажет болған жағдайда емханада және ауруханада ем алуға мүмкіндіктері бар. Психикалық денсаулық орталығында емдік шаралар бұл психотерапия, көмегі фармакотерапия көмегі және де егер адам жаңағы динамикалық бақылауда тұратын адамдар бізде, егер науқас адам ауруханада емделу қажет болса, ол адамды, жаңа науқас адамды біз ауруханаға жібереміз. Ауруханада дезинтек, интоксикациялық, дәрі-дәрмектік көмектер және де психотерапиялық, психологтардың, психотерапевт дәрігердің көмектері жүргізіледі. Және де мынау, егер науқас адам 25 күн емделіп шыққаннан кейін реабилитациялық көмек алуға да мүмкіндігі бар. Бұл оңалту орталығында 2 айға жуық адамдар ем алады. Оңалту орталығында олармен бірге жаңа психиатр, нарколог дәрігерлерден басқа психолог, әлеуметтік жұмыскерлер жұмыс жасайды. Енді егер де науқас адам мен әлі дайын емеспін қоршаған ортаға шығуға, мен тағы да ем алғым келеді десе, ол адамды біз жоғары мамандырылған республикалық практикалық орталыққа жібереміз. Ол жерде де ол адамдар ем ала алады. Қазіргі таңда мынау есепте тұратын адамдардың, олардың ішінде әйел адамдар да бар. Қазақстан Республикасы бойынша маскүнемдікке салынған адамдардың 65% ер адамдар болса, оның 35% қазіргі таңда әйел адамдар болып саналынады. Және де мынау жас адамдардың арасында да алкоголь өнімдеріне деген көп деп айтуға болады. Себебі мынау жас адамдар көбінесе мынау сыраны алкоголь өнімі деп санамай, алкогольді жаңа сыраны қолданады және де алкогольді коктейльдерді көп қолданатын жағдай бар. Орталықта нашақорлық пен тіркеуде тұратын науқастар да жетерлік. Жыл бойына 200 азамат ем алса, дәл қазіргі уақытта 20 пациентке көмек көрсетілуде. Бұлар осы дерттен қайтсем айығам деп өз еріктерімен келіп тіркелгендер, ал тіркеусіз есірткінің арбауына түсіп, есінен айырылып жүргендердің бұдан да көп болуы мүмкін. Бізге негізгі алып келетін жолдары участковыйдың жағы көмегіменен, не болмаса жағы өзінің туысқандарының айтуымен бізге алып келеді. Медицина психологиялық оңалту орталығы 17 жылы Генеральная прокуратураның қолдауымынан бірігіп осы бөлінші ашылған Қазақстан бойынша бірінші отделение и жалғыз отделение болып есептелінеді. Спирттік ішімдік ішу арқылы, не болмаса жаңағы синтетикалық заттарды ішу арқылы, есін жоғалту арқылы жанындағы туысқандарына, не болмаса балдарына әртүрлі зорлық-зомбылық көрсету. Сол мақсаттан әкеп түседі. Қазіргі таңда бөлімшеде 20 адам ем қабылдап жатыр. Жыл бойында бір бөлімшенің өзі 200-250-ге дейін адам қабылданады. Реабилитацияда емделгеннен кейін бірінші күні 5 күнге дейін дезинтоксикационная терапия жүргізіледі. Ары қарай психологтар, психотерапевттер жұмыс істейді. Общий сложности 15-20 күнге дейін ем қабылдайды. 15-20 күннен кейін ем қабылдап или толығымен жазылып кетті деп есептелмейді. Одан кейін ол науқас ай сайын бізге келіп, әр 15 күн сайын, ай сайын келіп, психологтармен, психотерапевттермен консультация жасау арқылы өзінің установкасын ары қарай жақсарту мақсатында жұмыс істейді психологтармен бірге. Ал былайша есептейтін болса, қойып жүрген науқастар 30-40% дейін жаңағы
қойып кетіп жатыр науқастар. Орталық дәрігерлері науқастарды емдеумен қатар ішкі істер органдармен, оқу бөлімдермен, басқа да мекемелермен, қоғамдық ұйымдармен тығыз байланыста жұмыс атқарады. Бүгінде аудандық, қалалық әкімдіктерде нашақорлық және есірткі бизнесмен күрес жөнінде арнайы комиссия құрылған. Салтанат Рүстембек, Нұрберік Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасы.